Біріккен корольдіктің парламент мүшесі Маргарет Ходж мемлекет қаржысын жымқырып, шетел асырған қазақстандықтарға қарсы шара қолдануға шақырды. Бұл туралы толығырақ Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Клептократиялық элитаға қарсы санкциялар енгізілуі қажет. Парламент мүшесі Маргарет Ходж қатаң шаралар тек Ресейге ғана емес, басқа да мемлекеттерге қарсы қолданылуы керектігін айтты. Лейборшылар партиясының өкілі депутаттық сауалын Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Лиз Трасқа жолдап, шетелдік лас ақша иелерінің қаржысы мен мүлкіне қатысты сұрақ қойды. Ресей ғана емес, Путиннің бастамаларын қолдау мүмкін Қазақстан және Әзірбайжан сияқты юрисдикциялар бар. Оларға қарсы әрекет етіліп, қандай да бір санкциялар енгізілгелі жатырма? Мен Қазақстанның және басқа да мемлекеттердің мәселелерін зерттеп жатырмын. Біз белорусский санкция енгіздік және олардың көлемін арттырып жатырмыз. Айта кету керек, бұл Қазақстанға қарсы санкция енгізіледі деген сөз емес. Парламент қабырғасындағы пікірталастар ғана. Дәстүр бойынша Британ үкіметінің министрлері қауымдар палатасы мүшелерінің шақыруымен Вестминстер сарайына келіп, дүйсенбіден бейсенбіге дейін бір сағат көлемінде сұрақтарға жауап береді. Маргарет Ходж бір айға жуық уақыт бұрын қаңтар оқиғасынан кейін Қазақстан сыбайлас жемқорлыққа қарсы санкция тақырыбында баяндама жасағаны белгілі. Ол кезде де парламент мүшесі мемлекеттік министрді клептократиялық элитамен күрес бойынша сұрақ астына алған болатын. Ұлыбритания үкіметі бүгінде ірі ресейлік банктердің активтерін барлығы 154 миллиард стерлинг фунты көлеміндегі қаражатты бұғаттап тастады. 100 бизнесменге санкция салынады деп жоспарланып отыр. Олардың қатарында енді Ресей Думасының мүшелері де болуы мүмкін. Министрлер Ұлыбританияға сырттан келген лас ақшаны бұғаттау үшін қауымдар палатасының талқылауына жақын күндері жаңа заңнама енгізбекші. Ғалымжан Қараманұлы, қорытынды жаңалықтар, Лондон.